Сәлем, Жан! Сәлем. Дайынсың ба? Иә, жан, дайынмын. Онда қара. Сені О, жан, қандай күшті. Рахмет, жан. Жан, бұл бастамасы. Осы ма, осы ма? Осы, осы. Мына гүл саған, Жан. Өте қатты қуаныштымын. Жан, менің өмірлік жарым болуға дайынсың ба? Келісесің ба, Жан? Иә, жан, келісем. Жан, Жан, мен сені жақсы көрем. Ұнады ғой саған? Иә, ұнады. Саған ұнаса, онда ертең кешке сағат 5-те жақсы сет ұстайтын жерде мамаңмен бірге отыр. Сырға салуға келеміз. Үйде бірдеңе бар. Е, жаңа келіп жатыр, сол үйде бір келіп едім ғой. Қалай кетеді? Иә, от души, жан, мә, нормально. Үйде, үйде, еще мынандай помидорлардың Майы, Мә, мындай мындай базарға алып келеді деп ойлаған жоқпын мен. Бір просьба бар еді, көрші. Внимание, маған вообще болмады. Жоқ, жоқ, от души көрші алмаймын. Не ол, бір просьба бар еді. От души көрші. Бір просьба бар еді, не ол, мынаны холодильникке салып отырасың ба? Мен әлі холодильник іше алған жоқпын, бұзылып кетер де. Жоқ, холодильник салып, жоқ, от души көрші, давай. Е, көрші, айтпақшы, не бар? Салып алып, не, мына орап салайық. Давай, давай. Иә, Көрші, орын бар ма? Қазір ет береді, алып келе қояйын. Елдос, осы үйленген жігіттер неге тоқал алу туралы айта береді? Тоқал алу дейсің ба? Ну, например, сен өткенде үйде 3 күн қатарынан ет астың ғой. Бірінші күні бәріміз жеп қойдық етті. Екінші күні, үшінші күні желінген жоқ қой, аппетит болмай тұрып қалды. А, сонда мен күнде бір тамақ істемеуім керек ме? Ой, жоқ, қалай айтсам екен, тоқал алу деген, например, сен бір көйлек аласың, мен алып беремін. Сен ол көйлекті екі тойға киесің да, үшінші тойға кимеймін, басқасын, басқасын аламын дейсің ғой. А, сонда маған көйлекті көп аласың дегіңіз келіп тұр ма? Ой, жоқ. Енді Е, например, аяғында аяқ киім. Сен сол аяқ киімді қысы жазы бойы өмір бақи киіп жүрмейсің ғой, дұрыс па? А, сонда биыл аяқ киім алып бермейсіз ба маған? Иә, биыл саған ештеңке алып бермеймін. Сұрамашы вообще тоқал туралы. Арасында естіп тупить етіп тұрмасаң, тоқал алатын түрлері бар ғой. Елдос, қандай тамақ ішесіз? Ішпеймін ештеңе. What's his name? Daddy Yankee. Boricua, cubano. Boricua, cubano. Boricua, cubano. Let's go. Mami, yo sé que tú no te me vas a quitar. Duro. Lo que me gusta es que tú te dejas llevar. Duro. Todo lo que quieres, ella sale a vacilar. Азамат, ана жақта маған біреулер тиісіп жатыр. Кім тиісіп жатыр, жынды ма? Істесейші бірдеңе. Кімдер мына? Көрсетші. I tell a nigga don't dick ride, don't blink ride, leave it to the Хорошо, мен барып сөйлесіп келейін, иә. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, братан. Иә, айта бер. Сырттарыңыздан қарап қызығып тұрмын да, братан. А, престеріңіз мощный шығар, иә? Ұстап көрейін, братан, рұқсат па? А? Таста екен, а? Теріс келген бар ғой. Ұрса батпайтын шығар, братан, сізге. Ұрып көрейін. Рұқсат қой, иә? Все, братан, рахмет сіздерге. Мен кете берейін. Сіздердей болғым келеді, братан. Мә, жан, жүрген дух екенсің ғой мінекей. Ішінен бір екі тиыншық бердім, орнына қойып тастадым, жүрсек. Братан, мына восьмерка шыға ма? Шығады, шығады. Алло, Ғани, балдардың үй жағынан соқса, жиналайық та. Любимая моя. Менде бірдеңе бар. Не бар? Ван Дамның киносы. Не ішіп жатсың, родной? Юпи ғой. Еш. Ауыз құймаңдар, е, қымбат юпи. Ана қыз қай жылғы, ей? Қайсы, анау ма? 91 ғой. Кішкентай екен ғой. Мектеп оқиды ғой әлі. Родной, Шынар келе жатыр. Әле. Сәлем, Шынар. Қайдан келе жатырсың? Досмұқасанның концертінен келе жатырмын. Ертең Айбектің үйінде вечер болады, барасың ба? Бармаймын, Азамат. Мазамды ұмыт, кетші. Сен маған хат жазуды ұмытпа, хабар күтемін сенен әр апта. Черный бумер, черный бумер. Стоп сигнальные огни, стоп сигнальные огни. Черный бумер, черный бумер. Если можешь, догони, если можешь, если можешь. Черный бумер. Мам, билеп бере салыңызшы. Ой, қойшы, билемеймін. 10-ақ секунд билейсіз. Ей, жастар өздері ақ билей беріңдерші, айналайын. Мам, сіз де жассыз ғой, жүрегіңіз жас, билеп бере. Не, кезінде сен жоқ кезде ақ уже билеп үлгеріп қойған бәрін. Мам, бриллиантовый сақина алып беремін. Не неғып тұрса, музыкалар қоймайсыңдар ма? Черный бумер, черный бумер. Стоп сигнальные огни, стоп сигнальные огни. Черный. Йоу, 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 біз биден картоп жардық, сіздер енді ойыннан картоп жарыңыздар. Дәл қазір менің ойыным басталды. Жүлде қоры 400 мың теңге, 10 адамға 20 мың теңге, екі адамға 50 мың теңге және бас жүлде бір адамға 100 мың теңге сыйлайтын боламын. Ойынның шарты: подписки бөлімінде тұрған менің 120 досыма тіркелесіздер және де осы видосиктің астына комментарий қалдырасыздар. Жеңімпазды комментарийдің арасынан дырылдату арқылы анықтайтын боламыз прямой эфирда. Барлықтарыңызға сәттілік, картоп жарайық, кеттік! Если можешь, догони, если можешь, если можешь. Қалаға алғаш рет келгенде. Сенің мөлдір көздерің, еркелеп бір күлгенің жаныма қуат берер. Е, родной, ГТА-дағыдай тұрған ғой, машиналар кіріп, астына кіріп Иә, кетеді. Суретке түсіп алайық та, ауылдағы балалар жазылып қалсын. Ема, родной, мынаны біздің ауылдың сиырлары көрсе, сипап кетеді ғой, иә. Смело, ішіп қояйын деп тұр ғой, іше қоя. Ема, родной, ар бетінен машинаны қарасаң. Не болады, суретке түсіп алайық та. Білдіртпей суретке түсіп алайық. Давай, давай, қалмасын, давай. Родной, мына талдарды не үшін байлап қойғанын білесің ба? Не үшін байлап қояды сонда? Қымбат талдар ғой, біреулер ұрлап кетпесін деп байлап қояды өйстіп. Қанша тұрады сонда бұлар? Сан жетпес мың сондай тұрады ғой. Қой, кеттік. Родной, мынау біздің ауылдағы Динараға ұқсайды ғой, иә, қарашы. Қап қара түсіріп алшы, көрсетейін. Жігіттер, жанып тұрған үміттер. Тут все изменит один день. Көтіңді көтер. Купить ететін роднойың. Қойшы, шуламаңдаршы, мен ақшам кімге бердім? Гауһар, саған бердім ба? Се, мен алған жоқпын деймін мен. А, өзімде екен ақшам. Өзімде. Родной, кеше көшеде кетіп бара жатсам, полиция ұстап алады да, сендер ма телефон істеп жүрген дейді ғой. Я деп қоямын, сөйтсем РОВД-ға кетіп барады да, біз телефон істеп деген, сөйтсем гоп-стоп деген нәрсе екен ғой. Мен телефон ремонттатып жүргенмін ғой, істетіп. Сондай екен деп сасқалақтап. Осылар ғой, иә? Иә, жақсы, рахмет. Ей, ақшасын төлемейсің ба? А, ой, мен миым ашып тұр ғой. Ше. Қанша болды? Родной, кеше 250 мың теңгеге бушный айфон аламын ғой, короче. Екі бутик ары жүрсем де, тура сондай состояниеге айфонды 140 мың теңге деп тұр ғой, родной. Ема, родной, Не болды? телефоным қалып кетті мен ана жақта отқан жерімде. Ей, қолыңда тұр ғой, родной. А, ойба, миым ашып тұр ғой. Ей, сенен ба, сенен емес па? Походу, аға, ол менен кейін біреумен жүрді де, содан да болуы мүмкін. Или менен ба? Ей, не былжырап тұрсың, айтсайшы енді. А, аға, білмеймін. Кто ты мой новый герой?